Бастапқы жағдай, аяқтарымызды иықтарымыздан алшақ қойып, жаттығуларымызды жартылай отырып орындаймыз. Табанымызды көтереміз, иығымызбен жұмыс істейміз. Денемізді қимылдатамыз. 1, 2, 3, 4, қолымызбен шеңбер. Тамаша. Еңкейеміз. Сол аяғымызбен қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, денемізбен оң жаққа, сол жаққа. Қолымызбен шеңбер. Еңкейеміз. Өте жақсы. Ал енді тіземізді бүгіп, аяғымызды көтереміз. Ал енді аяғымызды тік ұстаймыз. 1, 2, тағы 2 рет. Сол жаққа қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, тағы 4 рет. Аяғымызды тік ұстаймыз. 1, 2, 3. Ал енді жаттығуларымызды қайталаймыз. Табандарымызды кезек-кезек көтереміз. Денемізбен солға, оңға. Екі қолымызбен шеңбер. Еңкейеміз. Тағы бір рет. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар. Еңкейеміз. Жақсылап созыламыз. Ал енді қолдарымыз алдымызда. Тіземізді бүгеміз. 2 рет. Аяғымызды тік көтереміз. Сол аяғымызбен қайталаймыз. 1, 2, көтерілеміз. Демімізді ретке келтіреміз. 1, 2, 3, 4. Терең дем аламыз. Тамаша. Екінші комплекстің жаттығуларымызды бастаймыз.